Улу Хуртаяхтас музейде Александр Катажегевтің хостары жон алына сығарылды. Көзіді хостының шитон жазына шартылшы. Шаяшу ұз тоқтарынды тозылбыс парбыс руларға нандырық табырға күстінші. Хайди ширпіткен паза шуртас басталған, хри паза шоқ чиршаяның паза олың айкізінің аразындағы келістер. Хостарының болғынындылы оға терең сақ салып барған. Прайнеме авторның пос көрізі. Александр Иванович Ленинградағы театр, музыка, паза, кино институтын тосқын. Үгірінізі хостыры ол ойнырны жазыжын хостшы. Аның арда аның хостарында оға көп шазыт паза ескірік. Бұстың үлгенің Ерлік хан олы үртіктер, бұстың шырны бүдіршелер, қаде бұстың кепшоқ бар құбай хостыңар Турпанның ең бастағыны мұрхазын табылзы, аның қарық ұлақтық ақ күжігіз төріпші. Вот аны сағысқа керіп, бұл хосты чаям хостам. Шон алына үдек Александр Катажековтың ол бұл книгаларға чаян тоқстары сығарылған. Үркі чаяның берілген алғым таланты қызы позы пьесалар басшы. Оларны театрлар қынып тұрғышалар. Путусқа ненже-ненже спектакль шарха сығарылған. Олсанды абы қайбақты, хайперіс пазыда басқалары. Олғынарға адып, жоқтар паза нымағыстар басша. Литературадағы солы ады Александр Чапрай. Шүрек толдыры, што сырыр парзар. Мұндық тоқыста паршазар. Итеклі паргар, итеклі күс толдыры болсын сырырдың. Александр Катажеков позында пірде талантын шабыра баспан. Ол Россияның писателер, паза театр деятелері прегістерінің аралысшызы. 2005 жылды Түрксой Иртішеткен Хосилар Марияның лауреады полыпсыған. Россияның культура министерствасының сыйына тұрыпсыған. Шаяшы ұз әдек үгірдігілік паза шарыдығылы тоқсапырша. Хосис паза аймақсырлар аның көгінін шарышча. Жүрегім кейбірді мені бұл хостарын көріп, кізіні жағаде басқы сайын зарағырды бұл жұртысты. Четірі сағын маң сағыстарын, я сағысқа керірге, я жұртысты немеді сабы еткінің, я болыр, я аныңар, я ұлық алғыстыр ке Александр Иванович. Бұл көзді бұл. Музей тоғынжылары Шаяш Осқа көгенік кезірткенер. Александр Катажековтың тоқсарының көзіде ұлық құртаяқтас музейді ноябір айтозы тоғынар. Анды алжаларны, олғынырны да, олғыда жаста кезлеріні шитікпен сақыпшалар.